сайлауға түседі де, кім дауыс көп жинай алып өте алады, сол би бола алды. Яғни бұл қазірше бізбен сөзге айтқан кезімізде бұл жемқорлық алып келді. Яғни дауысты сатып алды. Дауысты сатып алды, жаңа біз осы жерде бір қазақтың бір жаман бір қасиеті күшейіп кетеді, бұл мансап құмарлық деген. Яғни мансап қуып, барын беріп, малын беріп, би болып сайланып кетті де, ол адал би ма, әділ би ме, бұл жерде қарастырылған жоқ. Ана елдің арасында беделі бар адам емес, пара берген адам өтіп кетті. Сәйкесінше ол ертен пара беріп келген адам қалай шешім қабылдайды? Ол әділ шешім қабылдамайды. Ол ана шыққан шығынын қайтаруға тырысады. Сосын алдына келген адам кім параны көптеу береді, соның пайдасына шешім қабылдайды. Міне, біздің 19-шы ғасыр біздің парақорлыққа, құртуға алып келген кезең көп есептелінеді. Нағыз құрған заман осы патша үкіметінің келуімен ғой парақорлық.